Төтенше жағдайлар департаменті өрт қауіпсіздігіне қатысты брифинг өткізді. Өткен жылдың жылыту маусымында облыс бойынша 697 өрт оқиғасы тіркеліп, 11 адам қаза болған. Департамент мамандарының мәліметінше тілсіз жау көп жағдайда тұрғындардың бейқамдығынан болатын көрінеді. Осыған орай өңірімізде улы газға жол жоқ айлығы жарияланды. Тақырыпты тілші толықтырады. Ағымдағы жылдың 2 ай ішінде өңіріміз бойынша 54 өрт оқиғасы тіркеліп, 3 адамның өмірі қиылған. Бір адам қатты дене жарақатымен ауруханаға түсіпті. Жылдағы дәстүрге сай төтеншеліктер тұрғын үй аулаларын аралап, тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі қағидаттарын насихаттады. Алайда рейд кезінде тұрғындар үйлерінде болмау өз алдына, бар кездің өзінде есіктерін ашпайтын сәттер жиі кездесетін көрінеді. Департамент пен Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатымен және Орал мұнай-газ салалық технологиялар колледжі арасында меморандумға орай 884 рет рейдтер ұйымдастырылған. Департамент бастығының бұйрығымен 4-ші ақпаннан бастап тұрғын үй секторындағы өрт қауіпсіздігі айлығы жарияланған. 20.346 үйде болып шықтық. Соның ішінде дейтін 63.5 астам жерлестеріміздің өрттен қауіпсіздігіне ұсыныстарымызды енгізіп, үгіт-насихат жұмысын жүргізіп өткіздік. Брифингте көктемгі су тасқынының алдын алу шаралары туралы да әңгіме болды. Бүгінгі таңда облысымыздың бірқатар аудандарында қардың қалыңдығы 2-3 есеге нормадан жоғары. Қардың ылғалдылығы да мол дейді сала мамандары. Сол себептен гидротехникалық нысандарда тасқынның алдын алу жұмыстары басталыпты. Өткен жылы Теректі ауданындағы гидротехникалық нысанын жөндеуге қаржы бөлінсе, тағы 3 нысан жекенің қолынан республика қарамағына беру жолдары іздестірілуде. Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті тарапынан көктемгі су тасқынына дайындық шаралары басталып та кетті. 500 мың кубометрден астам қар шығарылды. Орал қаласында аудандарда енді жұмыс ары қарайда енді жалғастырылып жатыр. Мына біздерде дейтін ГТС-тер бар, сол ГТС-тердің барлық жұмыстары енді мына көктемге әзірлік жұмыстары өткізіліп жатыр, қыс кезеңінде өткізіледі ғой. Енді біздерде резервте өзімізде департаментте 93 мың қаптарымыз бар, ГСМ бар 63 тонна, былтырдан күзден қалғанда нелеріміз бар, соның барлығын қосқанда енді 63 тонна бар, 63 тонна енді жетеді деп ойлап отырық. Атап өтер болса, көктемгі су тасқыны жөніндегі болжам 10 ақпаннан соң белгілі болмақ, ал мамандар 10 наурыздан кейін дәл ақпарат бере алады. Лұқпан Ерөрістемешжанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.